Қайырлы таң, қадірлі көрермен. Жетісу саябағынан жалғастырамыз. Дәл қазір менің қасымда аса қадірлі қонағым бар. Олай болса таныстыра өтейін. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, Парасат орденінің иегері, суретші Камиль Молашев. Қайырлы таң аға, есенсіз бе? Енді өзіңіздің галереяңызда мыңға жуық сурет туынды бар. Жақында нақтырақ айтсам, қазанның 15-сінде Италияда көрме өтеді екен, оған таңдаулы туындыларыңыз қойылады. Осы жайында толығырақ айта өтсеңіз. 15 суретім 21-22-23 жылдар салынған суреттер. Олар özleri tamam benim saytımdan aşıp görüp ortalık stentka koyuyoruz de Biennale'ye erekşe çakırıp otur. Osu bizim ciddi devrimiz gazirge oldu. Akbarat tolgan bir yerde soğuz, bir yerde aşarışılık, bir yerde su batıs, ne ot olsun de özümüzde de her türlü kıyınçılıklar bolup atır, jaksılıklar bolup atır. Солар торында ой білдіріп салған суреттерім. Камиль Мырза, айтып отырмыз ғой, сіздің туындыларыңыз шетелдік галереяда таныстырылады деп. Сізден өзге суретшілердің туындылары жиі қойыла ма осындай галереяларға? Иә, қазір енді онлайн бойынша көрсетіп көреді, бүтін сайтлар бойынша өнекен қандай пікір болады, сол пікірден кейін олар сол художникке көңіл бөледі. Жастарын білмеймін, қазір олар не істеп жатыр. Енді бар шығар Қазақстан суретшілерінде сол шетелге шығып көрсетіп жатқан, бірақ ерекше бір атақ шыққан әлі өзім білмеймін. Бұған не себеп деп ойлайсыз? 20-30 жылдары 20 ғасырдың екіге бөлінді көркем өнердің дүниесі. Бірсі формализммен кетті бүтін дүние. Свобода, демократия, не деп, Советский Союз, Қытай, тағын бір елдер, академизм, соцреализм деп, ерекше рамқы қойып, суретшілер одағы да, жазушылар, музыканттар да бәрі бір бүтін идеология несі болды. Солар арқылы өз саясатын, социализм саясатын үгітті. Сонда енді Қазақстанда, алыс қой Қазақстандан ақпараттар, жаңалық, Европадан келіп жеткенше 2 жыл, 3 жыл өткен дегенде. Ана Европада басқаша болып кетті. Өнекен оларда андай сал, мұндай сал деп нетпейді. Сен суретіңді жақсы сатып алып жатса, қара бояумен жазсаң да, іштеңке қылсаң да, сен мықты художник. Сол себептен олардың жолы басқа болып кетті. Менің ойымша қазір енді міне қисық кеткен жерлер аз емес. Оларда көп нәрсені жоғалтты. Художник деген әшейін бір нәрсе айланып кетті әлгі. Бояу шешетін жан гүлер сияқты болып кетті. Абстракционизм ол сөзі. Біз жақтағыларды мынау совет академизм жағын ұстағандар, реализм жағын ұстағандар. Олар да өмір бойы адамның бейнесін дұрыс салу мақсаты болып, анау еркін ойлау, жаңалықты іздеу бізде қалып қалды. Сол себепті міне қазір енді интернеттің арқасында қазір уже бірігіп жатыр. Қазір енді мына онлайн арқылы суреттерін жібергесін. Олар да қазір өзгерді, менімше ой сезім бар суретті белгілей бастады. Сол үшін менің суреттерімде ойсыз сурет жоқ, чисто абстракция жоқ. Нарықта қалай бағаланады сіздің суреттеріңіз? Өз деңгейінде бағалана ма, ақшалай? Ақшалай бағаланады, менің бірақ секрет қазір. Аха, жақсы. Құпия болсын. Ең бастысы, бағаланса болады. Өте жоғары. Қазір менің суреттерім өте жоғары. Айтып отырмыз ғой, аға, мыңға жуық туынды сурет бар деп. Өзіңізге енді бөліп жармайтын шығарсыз десе де, ең жақыны, ең бағалысы. 9 жасымдан салған суреттерім бар. 60 жылдары Алматыдан салған суреттерім, сол суреттерім бәрін қосқанда сондай бір галерея болмақшы болатындай суреттерім бар, иә. Өзіңіз айтып отырсыз ғой, бала кезімнен сала бастадым деп. Біз білеміз сіздің суреттеріңізді жоғарғы оқу орнына түскенде ұстаздарыңыз сіз салды деп сенбеді.
Өткені соншалықты кәсіби салынған дүние. Ахмет Жұбанов, я қателеспесем, сізге осы өмірге жолдама беріп, сізге бір мүмкіндікті берген. Осы оқиға жайында айта өтсеңіз. Сол кезде мен как раз дәппім, мен Қытайдан келгем 63 жылы. Орысша тіл білмеймін. Бірақ мен анда әкем суретші болған, художник, каллиграф. Оның достары мен кішкенеден 8-9 жасымдан үйреткен. Өнекен 2 жыл бейнелеу өнері деген факультетті оқыдым. Онда как раз сол Қытайда, Европа елдерінде оқығандар бәрі біздің идеология қарсы, олар халық дұшпаны деп оларды сүрген қылды. Сол себептен сондай жақсы художниктер, и композитордар бір кішкентай институтқа жиылып қалды. Онда училищеге келген кезде бірінші жылы Федоров деген директор болған. Енді мұғалімдер бәрі орыс. Сіз тіл білмейсіз ол кезде? Тіл білмеймін. 300-дей сурет алып келген. Акварель, масло, рису. О, это не твой. Это сен кемес, сен қайдан жинап алдың бұл суретті деп мен анасы қарап, откуда это пацан могут это деп мен қуып шықты. Екінші жылы 1964 жылы әкеммен Акрап Құдайбергеновке бардық. Сол кезде Акрап Құдайбергенов директор болды. Анау мәдениет кісі ғой, шығып қараса біз очередьте, ай мынау ақсақал, сол кезде 60-70-лерде шал мен әкем. Ас кіріңіз деп бірінші шақырды. Ана осы мұғалімдер айтады, ой, он в прошлом году проходил, чужие картины привез, не свои. Откуда Акрап Құдайбергенов қарап, мына балаңыздың суреті ме деді. Иә, бәрі осы баламның суреті деген. Олар айтты, қағаз беріңдер, олкі болса да көз сынап көрмейсіңдер ме. Өзімнің бояударым бәрі бар еді, оны қойып салғанда, бірін салғанда бәрі қайран қалып, 5-6-ау жиналып, сондай қылып, өнекен орысша білмеймін, қалай етемізсем, Акрап Құдайбергенов айтты, жоқ, сендей балдар оқу керек. Деп қабылдап өнеке мені сол Москвага, я болмаса Петербургқа оқуға жіберуге тырысты. Содан бірінші курстан, екінші курстан, үшінші курстан, төртінші курсқа ма әйтеуір ауыстырып, 5 жылдықты 3 жылда бітіріп, сонымен 1-2 жылда жартысындай дегенде қазақ студенттер ауысты. Қазақ студенттер. Сол кездегі интеллигенттер шын жүрекпен өз ұлтына жұмыс істеуге тырысты. Колхозда болсын, қалада болсын. Ол сондай бір керемет бір дәуір еді. Енді сіздің туындыларыңыз тіпті Третьяков галереясында бар. Тамсанбаған жұрт жоқ шығар десе де, ең жоғары баға берген кім және қандай баға болды? Ең жоғары баға берген халық. Совет кезінде жер және уақыт деген қазірге шейін ел соны қызығып қарайды, есінде тұтады. Онекен қазір заманда Мейірім Шуағы деген картинам копиясы, репродукция, не дер, китаптарының артында бүтін Ақын Сара деген не сондай суреттерім, натюрморттарым, көп деген жұмыстарым. Халық арасына кірді, халық арасына кірді деген сөз уже есте қалады деген сөз. Енді мен атағым үшін емес, енді бір абырой үшін емес, өмір болса бір нәрсе қалсын деп жұмыс істеймін. Өмірдің мағынасы мен үшін қазір сурет салу. Өмірде болған оқиғалардан, өзіңіздің басыңыздан өткен сезімдерден шабыт алатын шығарсыз, иә? Десе де енді суретші болған соң дағдарыс та болатын шығар, иә? Онымен әлбетте болады. Бір суретті 5-10 рет қайталап, бір ай, жарты ай салған жұмыстарыңды мынаншалық жері үшін мынандай жерді бояп тастау сондай кездер болады. Құдайға шүкір, маған өмірімде бәрі сәйкес келіп, менің кәсібіме тосалық болған нәрселер жоқ дейді. Тамаша аға, енді айтып отырмыз ғой, суретшілер жайында. Өзіңіз осы көркем суретпен айналыса бастағанда 10-12 сағаттап жұмыс істеген екенсіз. Ал қазіргі кезде мына артыңыздан еріп жатқан суретшілер дәл осылай еңбектене ме екен? Өзіңіздің шәкірттеріңіз бар ма? Қандай баға бересіз қазақстандық суретшілердің жұмыстарына? Мен Жүргеновте бір 5 жыл сабақ бердім. Училищеде, неде
Кейін Астанада да университетте сабақ бердім. Бар студенттерім, бірақ көбі дизайн жаққа кетіп қалады, не басқа жаққа. Олардың қазір жағдайы әке шешесінен үлкен қолдау болмаса, қаржы жағынан бүтіндей мынау шығармашылыққа кірісіп кету жағдай қиын. Енді біз кезде де мен бір жақтан түнеп вагон түсіріп нетіп талай ауыр жұмыстарды істеп ақша тауып оқыдық. Сонда ауыршылыққа шыдау керек. Мен студенттерімді айтамын, енді конечно қиыншылық бар, шын көңілмен художник болсаң ол бәрібір боласың. Нұр Сұлтан деген мен студент әліге шейін өз суреттерін көрсетіп ақыл сұрап нетіп тұрады. Оған мен сенемін, ол шын сөйлеші болатын жігіт. Ал өз балаларыңыз, немерелеріңіз жолыңызды қуды ма? Да, мен балам суретшілікті оқып шықты, бірақ әке говорит, суретші болып өте қиын екен, ақша таба алмайсың. Анау не бизнесмен болған қандай жақсы, келіп заказ ой сурет, бизнесмен бол, бірақ бизнесмен болып шыққан. Менің суреттерімді өте жоғары құрметтейді, ешқайсын сатқысы келмейді. Балаларым, немерелерім арқылы көңілім тоқ. Аға, туындыларыңыздың арасында көптеген портреттер бар. Осы портреттерге қатысты қандай да бір қызық оқиға бар ма? Өйткені халық әртістерін салдыңыз дегендей. Санын білмеймін, бірақ бірталай кісілердің портреттерін салдым. Бұндай портреттер фотодан ерекше болады. Қызықты оқиға бар ма екен? Енді солардың ішінде Ермек Серкебаевтен мәдениет министрлігі 85 жылы үлкен мерейтой өткізбекші болып, соған енді подарка ретінде маған портретін заказ қылды. Одан кейін мен Ермек ағамен телефонмен сөйлесіп, ол кісіне айттым, мен аға, міне сіздің портретіңізді заказ қылдым, енді мен фотодан сала алмаймын, отырып берсеңіз или тұрып берсеңіз портретіңізді жасар едім деп. Сонда жарайды деп келді шеберханама. Ол шеберханама келгенде мен сахнада қалай тұрамын, солай тұрып саламын. Сен мені осындай кең ретте менің дауысыма сәйкес салуың керек деп. Ой, жарайды, бүтін өнерімді салармын дедім. Сонда ол кісі 4-5 метр жерде тұрып музыкасын қойып өзі ария айтып алды. 1 метр 70 сантиметр айтқан размерде үлкен. Сонда мені қысқаша айтқанда бір 2 сағатта, 2 жарым сағаттай біраз демалып нетеміз ғой, демалып. Сонда салып біткеннен кейін көруге бола ма деп, жоқ, ертең көріңізші, мен тағы біраз жөндейін деп. Жарайды, ертесі күні келіп көруге бола ма дейді. Жарайды, көріңіз деп. Ой, мынау не? 70 шалды суретке салсын деп. Ұнамай қалды ма? Грим жасайсың ба, не жасайсың, әйтеуір 40 жастай жасым жасады деп. Сонымен тағы бір күн соны кішкене жауып, нетіп, әйтеуір бір жақтан 70 жас, бір жақтан әдемі қылып, о, мына басқаша, мынау дұрыс болды деп өзі қол қойғасын. Сонан кейін ол портрет, сонымен өзі өте жақсы көріп қалды ол портрет, үйінде көріп жылдар болды. Сондай. Тамаша. Көп әртүрлі қызықтар болады. Қозғалмаңыз, 1 миллиметр қозғалмаңыз деп тұрып алатындар бар. Мен қайта өзін еркін ұстаған кезін салған жақсы көремін. Ой, тамаша, керемет. Аға, рахмет сізге. Қазақтың мәдениетін, салт дәстүрін өзіңіздің туындыларыңыз арқылы шет елдерге паш етіп жүрсіз. Қашанда шығармашылықтың шыңында болыңыз, аман болыңыз, есен болыңыз дейміз. Бүгін бізге сұхбат бергеніңіз үшін көптен көп рахмет. Сіздерге де көп рахмет. Бірталай жұмыс деп атырсыздар. Көп жақсылық тілеймін, болашағымыз жақсы болсын. Қымбатты көрермен, естеріңізге тағы бір салау өтейін. Бүгін Таңшолпанға арнайы сұхбат берген Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, Парасат орденінің иегері суретші Камиль Муллашев. Амандықта жүздесейік, ұлттық арна қосулы болсын.